Шымкентте жылан қаптады. Бауырмен жарғаушылар тұрғындардың баспанасымен үй ауласына кіріп зәрен алды. Құтқарушыларға осы айда 35 шақырту келіп түскен. Тіпті балабақша ішінде де жылан табылып, арнайы құралмен қауіпсіз жерге шығарылған. Соңғы екі айда үш адам медициналық көмекке жүгінді. Зардап шеккендердің бірі ауруханада ем қабылдап айыққан. Құтқарушылар жыландардың белсенділігін жаз кезіндегі жұптасу кезеңімен байланыстырады. Мысалы, мамыр айының өзінде 35 рет шақырымға шықтық. Біздің құтқарушы жігіттер оны 26-сында тауып, қауіпсіз жерлерге шығарып тастады. Мына қазір жұптасатын уақыт болғандықтан, сол табиғи жағдай ғой, сондықтан жылан көп, өздер шақырылып жатыр. Шұбар жылан, ала жылан, көр жыландар 70 сантиметрге дейін, 40 сантиметр көр жыландар солар кездесіп жатыр бізде.